армысыздар, құрметті көрермендер, бүгін біз белгілі саясаткер Әміржан Қосанов мырзамен сұхбаттасатын боламыз. Қайырлы күн, Әміржан мырза. Сәлеметсіз. 6 шілде Астана күніне орай сізбен жолығып отырмыз. Жалпы сіз үшін 6 шілде қандай күн? 6 шілде біз заңға мойынсұнған азаматпыз. Сондықтан күнтізбекті қарайтын болсақ, ресми түрде Астана күні деген мейрам. 6 шілде бұл қазақтың меніңше сол Астана күніне байланысты, Астанаға байланысты қазіргі мына қоғамдық саяси, экономикалық, әлеуметтік саясаттың бір жемісі, бір көрінісі ретінде бір сол қалаға деген көзқарасын қайта бір бағыштайтын, қайта қарайтын күн деп білем. Және биліктің осының артында жатқан бір үлкен ойы бар екен ауылдағы ағайын білет, яғни бұл күн қазіргі билікте отырған Нұрсұлтан Назарбаевтың да туған күні. Сондықтан кейде Астананы мақтаймыз, Астананы мадақтаймыз деп, біраз сөз сол жаққа кетіп қалып жатқанда, одан ауылдағы ағайын хабардар, бұның өзі меніңше, бұның өзі қазіргі билікке көп абырой бермейді. Қолдан жасаған мереке сияқты болып көрінеді. Биыл Астанаға 15 жыл толып отыр. Жалпы осы уақыт арасында не өзгерді? Меніңше сол мына үдемелі индустриялы даму емес, бізде Астананың үдемелі дамуы өкінішке орай сондай бір жаңа таптың пайда болуын алып келді. Мәселен, қазір ауылдық, аудандық, облыстық, қалалық деңгейде жұмыс істемей, бірден астаналық үлкен мекеме басқарып кеткен, министрлік басқарып кеткен жастарға толып кеткен. Олар, мәселен, екі минусы бар. Біріншіден, олар тиісті карьералық сатымен өсіп, қиындықты көрген жоқ. Одан психология қалыптасады. Олар ертең басқа қарапайым адамға меншілдік тұрғысынан қарайды, менсінбей тұрып қарайды. Яғни, мен астаналықпын, үйім бар, сен кімсің деген сияқты. Сондықтан, қазіргі оның ішінде біздің халқымыз да соған өзінің әсерін тигізеді, өйткені жасыратын жоқ, барлық шаруа қазір Астанада шешіледі. Сот болғың келе ма, сонда барасың. Кредит алғың келе ма, сонда барасың. Үкіметтің жобасына кіргің келе ма, сонда барасың. Сондықтан ол меніңше сол шенеуніктік қаланың үдемелі түрде және сол шенеуніктер халықтың талқысынан өтпей, сайлауынан өтпей Астанаға барып қол жиып отыруы шамалы мына Астана мен астаналық психология мен дүйім жұрттың, дүйім елдің психологиясының арасында сынақ қағып жатқан сияқты, оны да біз ашық айтуымыз керек. Жалпы үкімет Астанаға үнемі көңіл бөліп жатады, инвестиция да тартылады қомақты. Осы тұста жалпы аймақтар ұмыт қалып қалған жоқ па? Ұмыт қалды. Біз о бастан айтқанбыз, өйткені Астана туралы әңгіме басталғанда мен Қазақстан үкіметінде жұмыс істегенмін. Сол кезде 96-97 жылдары осы әңгіме шыққан кезде бұған бір сонда бір қиял ғажайып жоба ретінде қарағанымыз рас. Өйткені ол кезде зейнетақы да төленетін ақша болған жоқ, айлық та болған жоқ бюджеттік мекемелерде. Бірақ саяси шешім қабылданып жүзеге асып кетті. Және де мына кез келген мемлекеттің саясатында басым бағыт приоритет деген бұл. Мен өз басым ойлаймын, егер де әрбір қазақтың үйіне қазір таза су келмей, газ келмей, өркениетті әжетхана салынбай, біз Астананы орынсыз жасауымыз дұрыс емес. Бірақ қалай болғанда саяси шешім қабылданды, біз оны мойындауымыз керек. Астана қазір әлемдік саясаттың жағрафиялық түсініктердің ішіне терминге кірген ұғым, бірақ сол үдемелі бағыт қарқыннан біз қашсақ. Үдемелі емес, орынды жыл сайын белгілі бір мөлшерде қаржы бөліп дамытуға болады, бірақ қазір қолда бар қаржыны ауыл аймаққа, әсіресе мына депрессияға ұшыраған аудандарға, таратылып кеткен облыстарға, иесіз қалған бұрынғы облыс орталықтарына жұмсасақ, меніңше халық онда Астанаға көзқарасы жылып, жіби бастайды деп ойлаймын. Өкінішке орай ондай саясат қазір жоқ. Өйткені тағы да қайталап айтайын, Астананың саясаты ол тікелей президентке қатысты болып кетті. Яғни қазір сіз Астанаға қатысты сын айтсаңыз, мысалы бір ғимаратын сынасаңыз, сіз президентке сын айтып жатқан сияқты болып кетесіз. Сондықтан көп адам бұл тақырыптан қашады. Кез келген оппозиция өзінің оппоненттерінің маңайында болу керек.
сіздіңше неге біздегі Қазақстандағы демократиялық күштер Елордада топтаспай жатыр? Оның бір себебі бар, ол мен үшін өте қиын әңгіме. Өйткені осы 15 жылдың ішінде мен Қазақстан оппозициясының бірігу туралы айтып келе жатқан азаматтардың бірімін. Сол үшін өзімнің маңдай терім төгіп келе жатқан азаматтың, бірақ өкінішке орай оппозиция Астанада отыру үшін ол күшті болу керек. Ал күш тек қана бірлікте. Қазір ырду-дырду болып, әр партия өзінің көрпесін өзіне қарай тартып жатқан кезде, қиқым-сиқым болып жатқан кезде, кейбір тұлғалар мен бастық болам, басқалар болмайды деп жүрген кезде, ояққа кім көшіп барады? Көшіп барып, дағарадай кеңсе алса да, оны билік мойындамайды. Осы 6 шілде президенттің туған күні 73 жасқа толып отыр. Сіздің тілегіңіз елбасыға деп. Және астаналықтарды Астана күнімен құттықтаймыз. Менің тілегім сол үлкен саяси жауапкершілікті қазір көзі тірісінде күш-қуаты бар кезінде Нұрсұлтан Назарбаев менен кейін мені мына қазіргі бүкіл билікті қолыма дізгіндеп отырған кезде ертең менен кейін Қазақстандағы саяси жүйе қандай болады? Кім басқарады емес? Қандай ұйым басқарады? Қандай конституция болады? Қандай заңдар болады? Және биліктердің тармақтарының қандай тепе-теңдігі болады деген ойды ойлап жүрген шығар. Соны қазіргі өзінің маңайындағы ықпалды топтардың мүддесіне сай емес, халықтың мүддесіне сай шешуге дәл қазірден бастап кіріссе деген өзімнің тілегім бар. Ал астаналықтарға айтарым, менің қазір сонда үкіметте істеген жолдастарым 99% сонда тұрып отыр. Өз басым мақтан етем, өйткені 90-шы жылдары Әкежан Қажыгелдинмен бірге үкіметте жұмыс істеп жүрген кезде сол алғашқы Целиноград, Ақмоланың қаласына барып, іс сапарларда қай мекеме, қай жерде болу керек деген жиналысқа қатысқан қазақпын. Сондықтан астаналықтарда қазір қазақтың бір қаласының тұрғындары, ең басты қаланың тұрғыны. Елорда кім бізде билік басында болсын, болмасын, оппозицияда болсын, біз елорда деген қазақтың рәміздері, символы дегенге біз тік тұруымыз керек. Сондықтан біз елорданы сыйластықпен қарауымыз керек, құрметтеуіміз керек. Бірақ астаналықтарға да айтарым, біз астаналық едік, біз ең басты қаламыз, қалада тұрамыз деп көп бәлсінбей, қиналып жатқан, өздері шыққан ауыл аймақты да ұмытпай, өздеріне жұмсалып жатқан миллиардтаған қаржыларды басқа халықпен де, басқа елмен де бөліссе, мейрам құтты болсын. Уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге рахмет. Амандықта жолығайық. Сіздерге де рахмет.